Өзің менен қоса үйге ырыс келсін, бақ келсін. Құда қосқан жарың менен ұзын өмір жас берсін. Келіншек, келіншек, айдай сұлу келіншек. Келіншек, келіншек, көндей сұлу келіншек. Ата-енелер ақ батасын берсін. Тербеткен уайымсыз өмір сүргін ол қыздарың бой жетсін. Жақсылыққа жанаса бер жаздай болып көңілің, жарың менен бақытты бол, балын татып өмірдің. Келіншек, келіншек, айдай сұлу келіншек. Келіншек, келіншек, көндей сұлу келіншек. Ата-енелер ақ батасын берсін. Аттап келдің құты болып бір үйдің, ақ жаулығың бастан түспей есі болдың, сүйілдің. Өзің менен қоса үйге ырыс келсін, бақ келсін. Құда қосқан жарың менен ұзын өмір жас берсін. Келіншек, келіншек, айдай сұлу келіншек. Келіншек, келіншек, көндей сұлу келіншек. Ата-енелер ақ батасын берсін. Келіншек, келіншек, айдай сұлу келіншек. Келіншек, келіншек, көндей сұлу келіншек. Ата-енелер ақ батасын берсін. Әнші биші асабада бәрі сай бүгін. Келген мейман осы араға мақтан етер байлығым. Төрге шықсын жанасылдар, ақ тілектер ағылсын. Жайсаң достар, жанашырлар, жанымыздан табылсын. Әнші биші асабада бәрі сай бүгін. Келген мейман осы араға мақтан етер байлығым. Төрге шықсын жанасылдар, ақ тілектер ағылсын. Жайсаң достар, жанашырлар, жанымыздан табылсын. Байқарсын дейді, ықыласы жақсының сәлемнен байқарсын деген қазақпыз ғой. Ал ендеше тойларыңыз тойғаласын, той құтты болсын деп бір алақанымызды түйістіріп қойсақ болады ардақты ағайын. Той құтты болсын ағайын. Мынау ардақты ағайын кешеден бері мән-жайды түсіне отырған шығарсыздар. Соған сай ардақты ағайын, қолымыздан келгенше бүгін бір адамның баласындай тәртіпке көліп, ардақты ағайын, қолымыздан келгенше бүгін ағамыздың тойын жақсылап өткізіп алайық. Аман есен, қазір көлеңкемізден қорған заман болып қалды ардақты ағайын. Сол үшін мінекей алдын ала сіздерге ескертіп жатқан жайым бар. Бізді да осы администратор жайлап қысып жатыр қазір. Сол үшін әрі қарап ардақты ағайын, қолымыздан келгенше жайлап тілегімізді айтып, келінді шақырып, беташарымыз жасап. Ал болмаса бүгін негізі 9 күн тойын, 30 күн ойын қылатын той болып тұреді ардақты ағайын. Ал болмаса тәттілігі әрине жаңағы дәнегінен байқарсын деп жатыр. Сәлемі түзеудің әрине әлемі түзеу дейді ардақты ағайын. Олай болса біз жоғарыда самайына сынап тұрған, сақалына періштелер тұрақ қылған әкелер мен аналар аман болсын, аяғының астында жұмақ тұрған дейді. Мінекей осындай әкелерімізден мен төздің басын осы кісілердің батасын алған жөн көріп тұрмын. Сыман атамыз осында ма? Еңізді айтыңыз, батаңызды беріңіз қолыңыздан келсе. Тілектің өзі бата дейді ғой ардақты ағайын. Muna
bayağı rüyamızdan şarap koydur. Bugün kıvançlı konulaştılar. Yiyeceğiz, baktı olsun, görsün. Gözlerimizde azamatlık, sözler şekli görsün. Bunu ki orada oturan ağayla, ağaçlarla berde orada toyucu olsun. Az yiyeceğiz, baktı olsun. Buna av millet var öyle. Тілек қабыл болсын Сыман ата. Ал енді осы әулеттің үлкен алым анадан туылады дейді. Аналардың қасиетін ана болғанда барсың. Алдыңдағы ол бір биік құларшың. Балаң үшін көкірек беріп мақтансаң, балаң үшін биік жерден құларсың. Ана сөзі күн көзімен пара-пар кеудеңе қуат болып таралар. Осы өмірге жетелеген жеткізген мың жасаңдар қасиетті де қадірменді аналар дейді. Осындағы біздің ақ жаулықты аналарымыздан да осы әулеттің үлкен анамыз болса бір тілек естейік. Содан соң келініміз дайын болса ортаға келінді шақырып бет ашатын боламыз. Toylarınız kutlu olsun. Cenab-ı gün toyun kutlu olsun. Arkadaşlar birbirimiz sağ olsun. Ömür yaşlarımıza olsun. 20 yaşta kutlu olsun. Arkadaşlar da var. Bağlarına çok kutlu olsun. Nemere şöyle dedim, körüngür aynalayın. Arkadaşlar da o şeyde toy bolarırsın. Тілектеріңіз қабыл болсын ағайын. Ал енді аңдарыңызға қойылған ыстық тағамнан алыңыздар, ішіңіздер, жеңіздер, қолыңыздар келгенше мінеки. Ал енді мен мыналарды ағайын, өздеріңіздің сүйікті ұлдарыңыз Қазақстанға белгілі танымалы жазба Қазақстан еңбегін алған, еңбек сіңірген әртісін алған өздеріңіздің ұлдарыңыз Тоқтар Серік ағамыздың бір көш кетіп барады деген бір термесі сіздерге тарту етейін ағайын.
Bir göç ketip barады küymesi жоқ. Омырау ашық қыздардың түймесі жоқ. Сақалсыз шал кемпірлер кимешексіз. Оймағы жоқ, қолында инесі жоқ. Bir göç ketip barады bir göç ketip barады yemin osылай бірін білсе жалғанда бірін білмей солдаса деп бір алла елімізді қалған мұра бабадан жерімізді қасқырларымыз қойменез қайран қазақ төгейінше бірлікте теремізді қасқырларымыз қойменез қайран қазақ төгейінше бірлікте теремізді рахмет. Мына алдымызға қойылған ішкен жеген тағамымыздың асын қайталайық. Осындағы төрімізге төредей болып жайғасқан Шыназ атамыздан дастарханға бата сұрасақ, одан соң келінімізді алып келетін боламыз. Көпшілік, Құдай берсін, келіп уақыт дастарханға бергеніміз, кеңбейіп кетпесі бұл қағым берсін. Барлықтарыңызға денсаулық үшін. Аумин. Рахмет. Тілектеріңіз қабыл болсын дедік ардақты ағайын. Кәнекей, қолымыздан келгенше бүгін енді жанымдағы келіндердің құлағына алтын сырға, ортаға өзіміздің бүгінгі көз қуанышымыз келінімізді алып келсе, біз бет ашарды бастасақ ардақты ағайын. Ең бастысы, өзімізге өзіміз жоғылып жатамыз кей кезде.
Қолымыздан келгенше телефон, ұялы телефондарымыздың ішінде сақтайық. Ал енді ағайын, әрине той басталды ағайын, той басталды. Ауылымызда Ақтөбенің қартыны жарылып, әрине байлар жандар, құланшы рулы елі мінекей көбейіп жатыр ағайын. Мақсаттар әулеті жалпы соның ішінде. Мінекей тойларыңыз той қаласын. Келіндеріңіз, келген келіндеріңіз оңаяқты, ибалы, инабатты келін болсын. Осы әулетті бақытты жандардың бір етсін дегім келеді ағайын. Келген келіндеріңіз құт болып келсін аяға. Ал енді біз қолымыздан келгенше бабаларымыз салып кеткен сара жолменен мінекей әулеттеріңізге келген келіннің бетін ашатын боламыз. Бірінші әуелі Алла, екінші әрине өздеріңізден қолымыздан келгенше үміт күтіп отырамыз. Қолымыздан келгенше арасында бір беу деп отырсаңыздар, соның өз бізге атыңыз шапанмен жапқанмен тең. Ал Зилабудин аға қай ортада? Ал Зәке, осы қатарда тұрыңыз енді. Қонақтарға қарап, келген кім келді, кім келмеді. Келмегеннің үйіне екі бастан бармайсыз ол. Ал енді кім қанша салды, кім 2000 теңге салды, кім 5000 теңге салды, соғанда қарап тұрмыз. Тойында қайтарасыз. Қазақтық өзі тойда қайтар қоярдақ ағайын. Ал енді бісміллә деп бет ашарымызды бастайық. Баяғы бір анамыз, ей Раушанбек, келінді қай жаққа қаратамыз десем маған айтады, анамыз айтады, бір чувствие анамыз, ей Раушанбек, сен келінді роддомға қарат, ең бастысы. Сол роддомнан шықпайтын келін болсын деді. Сондай-ақ келінді мінекей осындағы төріміздегі отырған үлкен ақсақалдарымыз, ата әжелерімізге қаратып мінекей бет ашып жатқанымыз дұрыс деп ойлаймын ағайын. Ақсамайлы әжелерім бір ғана лебізіме сауып тұрғанмын. Ағалар жағдайларым жақсы еді, алыстан көрінетін алып тұлғанмын. Қаржы министрі деп жеңгейлерді дағдарыс заманына жөніп тұрғанмын. Жалынды қыз жігітке сәлем бердім, бірегей білім жақпай бағып тұрғанмын. Алланың мұнысына шүкіршілік, сіздермен бет ашардай жолым тұрғанды. Мұсылман болған халықпыз, әлі сақтан жаналып, қазақ деген елік ойында болған жаналып, келінге өсеп айтпасам, ой салып жұртқа қайтпасам, бабаларының дәстүрі қалғандай болар жұмалып, айналайын келінжан кеш жатып ертең тұрмайсың, отырып алма таранып, күйеуіңді тергені қалмасын үйден қамалып, ұяла мені көргенде ұшқандай сонау білерсің, көрсетіп жерге шамалып, осылай деп айттым ғой, осылай деп айттым ғой, ақылым болсын ағайын. Сағынып барсаң түркіңе, сағынып барсаң түркіңе, асырып қайтқан келінжан, онша-мұнша жағдайды жасырып қайтқан келінжан, абыройын жарыңның асырып қайтқан келінжан, басыңнан бағың таяды, өйнесе келген келінжан, сызылдық бергейсің, шай кеселерге шайыңды, телефонға үңіліп сөйлесіп алма келінжан, WhatsApp, Instagram, бұқаларға кіре көрме келінжан, ойыңыз бен күлкіңіз адал болсын келінжан, ұлтымыз бен жұртымыз
болсын Келінжан Айша gibi домалап, Айша gibi домалап, аналарының қасиеті саған болсын Келінжан алай. Біріншіден не жаман білімсіз туғаны ұл жаман. Екіншіден не жаман ананың тілін алмаған қасарысқаны қыз жаман. Үшіншіден не жаман, карантин кезінде телефонға түсіріп тұрсаң сол жаман деп ойлаймайды. Төртіншіден не жаман, төрелігін әділ айтпаған парақор болғаны бей жаман. Бесіншіден не жаман, 5 уақыт намазын қазалы болса сол жаман. Алтыншыдан не жаман, алға шалған әйелің көп ішінде көңілдеп сөйлей берсе сол жаман. Жетіншіден не жаман, ағайын қол соқпаса сол жаман. Шапалақтау ұрмай отқан аталардың бір айлық пенсиясы күйіп кетсін. Шапалақтау ұрмай отқан әжелердің немерелері төсегіне сиіп кетсін. Шапалақты ұрмай отқан көкелердің электрик светің қиып кетсін. Шапалақтау ұрмай отқан жеңгейлерге ағамыздың жұдырғы тиіп кетсін. Шапалақтау ұратығын қонақтардың жаратқан мәртебесін биік кетсін. Байманжан бүгін үйлендің ғой, үйленген соң жанарың жағындадай. Көптен бері күттік қой, үйленет деп дұрыс бопты бір сұлудың табылған ай. Білесің бұл айыр деген оңай емес, онда бір тынысыңды тарылған ай. Сен енді артық жүріс жасамайсың демеші бұл тағдырдың нағылған ай. Ай құтты болсын Байманжан бағыңның ашылған ай, шәнебе аузыңның жабылған ай. Шарбат шатлық күйгенесің. Келінжан ата енеңді сыйласаң сый көрерсің. Келінжан келіп түскен шаңырағыңа көбіне шылдыршы күймелесің. Шаңыраққа әкелші көп затпай, Гүлхандай енеңіздің аңсатқан немересін. Осыменен ақылымдау тоқтатайын, қалғанын Гүлхан енеңізден үйленерсің ай. Ай, рахмет. Мынау көп көзім не істейін. Мынау қалғанын өзіңнің Құдай қаласа подружкаң болып кетеді. Өзіңнің анаңдай болып кетеді, сырласыңдай болып кетеді ардақты ағайын. Сол Гүлхан анаңнан үйренесің қалған. Ал енді мынау қолымыздан келгенше сол бабаларымыз салып кеткен сара жолменен жаңылмай, салт дәстүрімізден ауытқымай келіндеріңіздің бетін ашып тұрған жайымыз бар. Келіндеріңіз әрине осы ортамызда отырған үлкендеріміздің алдын кесе өтетін емес. Осы үлкен алтын басты аталарымыз, алтын басты аналарымыздың әрине сол кісілерді әрине сыйлайтын келін болсын. Елге жағымды, елдің аузында жүретін келін болсын. Ал енді қолымыздан келгенше азды көпті өсетімізді айттық. Ал енді екінші бөлім біздің кішкене болса да платный. Көрімдік саламыз ардақтағайын келінге.
Birimizдің атымыз ілгері, біриміздің атымыз кейін шығып жатса, өкпелемейміз оған. Айтылмай кетіп жатса, егерде ерексіп кетіп салуға болады. Біреудің атынан біреуге салуға болады. Сонау ауылдағы кісілер болса, олардың құлбетіне де айқайлап келіп, лақтырып салуға болады жақта қойын. Бәрін ескертіп қойайын. Біреулер беташар біткеннен кейін, ойбу, мен мынаның атынан салуым керек еді деп айтып жүретін, өкініп жүретін кісілер болады. Сол үшін алдын ала айтып жатқан. Өлі разы болмай тірі байымас дейтін қазақпыз ғой жалпы. Мінекей әруақтардан бастайық. Қырбасында түнеп жатыр, мейірімді онда қаншай жүреп жатыр. Алаңдап солар аман болсын жітір, сендердің түнегінде түнеп жатыр әдейгімде. Ал Келінжан, осы әулеттен дұға дәметкен әрине барша әруақтардан мен бастайын. Мақсұт бабамыздан және де тараған аталарымыз жалпы. Байташ, Өсімқұл, Айтбек, Князбай, Бейбұта, Керімқұл және де Пірімқұл, Нұржан, апа әжелері Айтол, Ұмсын, Айтқұл, Рәзия әжесі Сапаргүлге, барша әруақ иелеріне Келінжан бір сәлем ете көр. Аталар мен әжелер сен тұрғандай ай, аталарым ай, әжелерім ай, қабыл болсын бүгінгі баталарың ай, аталарым ай, әжелерім ай, қайда кеткен ағайын шапағам ай. Ал мінекей біздің әрі қарап үлкен аталарымыз, ауыл ақсақалдары, жалпы үлкендеріміз. Қас жігіт Шыназбай, Фазылбек, Айтөре, Исман атамыз, және де Исабудин, Серік, Ыбырай, және де Мәлік, Қабылан, Асқат, және де апа әжелеріміз Ендіғой, Назира апамыз, Әсия апасы, Гүлбахар апасы, Луиза атты нағашы әжелеріміз, Сәлима апасы, Гүлайхан нағашы әпкесі Гүлжахан, Тұрсын әлі атты бір топ біздің үлкендерімізге бір сәлем ете көрсетсін. Силабудин аттау атасы, бәрінен де баталы, елге сыйлау атағы, сен келді деп Келінжан. Ай, Силабудин атаңыз 5.000 теңге атады деп қойып. 5.000 теңге атады, айналайын Келінжан атаңызға, берсенем ай.
салған самайын қадыр тұтқан ағайын мынау анаң өсірген жайсаңудың талайын гүлхананан көрсін әлгі немереңіздің талайын айналайын келін жан гүлхан анаңыз ай берсе де бір сәлем емес мың сәлем гүлхандай анаңызға бір сәлем Сезім қаласын тегеледім өзіңе көздерімнің қарасы болмас егер қадірлі ендігі құрмет қайнаға тәуір қайнаға деген бұл кісі көнбейді тәсіл айлағай айналаның көзін жойып ұлғыстай таранып қарай көрмей айналайын келін жан қайнағаларыңа ай берсе де өзіңіздің қайнағаларыңыз келін жан Нұриддин және де ислам дин бар? Иә. Сәтжан, Көпжан, Жақсылық, Қанат, Қуаныш, Бегімқұл және де Еркін, Ержан, Сержан, Нұрғазы, Кенжебек, Барат, Жалғас атты бір топ қайнағалар келсін келеге. Бір сәлем. Қайнағалар. Асқар қолған, Асқар қолған. Шиыр шығатып шыдамай жаңа келді ай кетейін құда менен құдағай солай қылған құда мені құдағайларғадай берселем біздің құдағилар жалпы Мақсұт құда бастаған Мұхаммеджан және де Нұрлыбек және де Бағдәулет Абдулла Әзім Затқа Кеңес Қадыр және де Алтын Сарин Жеңіс Бақыт Сүйіндік Орал Базарком солай ма? Асқар Қалдыбек атты құдағилар Гүлжан, Жәмила, Гүлсапар, Күләш және де Мәрзия, Дүйсенкүл, Жұлдыз, Жанат, Нұрсұлу, Бағила, Мадина, Зәмира, тағда Мадина дейді. Нұрсұлу, құдағи, Бекзада, Қамар атты бір топ құда менен құдағилар келсін. Рахмет, құдағилар, Алла разы болсын баршаларыңызға. Келген жатыр, кәмпит шашқанша ақша шашпай ма деп жатыр. Армандаған армандарға жеттіңіздер. Бір күнге қыдырып келген кезде келінге тисе бермей тыныш келіп тыныш кетіңіздер деп қояды. Біздің осындағы бір топ қайраткерлер. Ал Бейбісара, Айсапар, Гүлнар, Зейнеп, Назым, Ұлтөре, Жадыра, Гүлбаршын, Клара, Әзат, Динара, Гүлшат, Гүлбақыт атты бір топ қайраткерлер.
Рахмет. Мынау дастарханнан алып шашпасындар ма, үйден әкеліп шашпасындар ма? Солай болсын. Солай болсын. Мен дастархандағын шашпадым ма деп ойлап отырмын. Анау тұрған абысын сенмен бірге көтерер, осы әулеттің намысын сенмен келіп күресір, азғантай тапқан табысын. Абысының менен алыспа, өзі түйіссе қалыспа, өзі түйіссе екен деп шаба берген намысқа. Абысының менен алыссаң, ұзамайсың алысқа, айналайын келін жан, абысындарға ай, сәлем ай. Ал енді абысындады болса ас көп әрине. Bir топ абысындарың келін жан, сәуле бастаған абысының басын. Гүл Жамал, Перизат, Зүлфия, Айгерім, Меруерт, Бота, ұл берсін, Әсел, Перизат атты. Бар болғаны 10 шақты абысын бар екен, келсін. Мынау ақшаны салған кезде қабағымызды ашып бір билеп кетейікші. Негізі сол жақсы. Мен ойлаймын, мына ақшаны салғаннан кейін билеп кетіңдер деп жүрсем, үйге барғаннан кейін ойлаймын ғой мен. Ақшаны беріп жатып кім билейді деп. Мүмкін ақшаны алған кезде билеу мүмкін. Мүмкін енді бүгінгі тойда ақшаны беріп жатып та бір ортаны бір қыздырып бір билеп кетіп отырайын. Қалықұл, Дархан, Динара, Ұл Жалғас, Берік, Серік, Мейіржан, Шола, Алинұр, Мадина, Оралбек атты біздің шиендерге бір сәлем. Келсін. Жетер. Мынау шыныменен ішік пысып жатса осы сілермен ғана әзілдесесің. Бірақ қалғанына ақың жоқ. Арасында WhatsApp-пен қалдың дастыруға болады. Қайнылары, Еламан, Бақдәулет, бар ма Еламан? Бабан! Қошемет ағай! Бақдәулет! Рахмет Еламан. Бейжан Еламан десің де Еламан ұқсай дейсің. Бейжан, Тайман, Бегарыс, Мақсат, Мағжан, Елнұр, Жақсылық, Жаси, Әділет, Рауан атты бір топ қайнылар келсін әнекей. Әләді бейдештерін келіншен, қайын сіңілдерін Мәдина Ағерке, Сабира Ұлдана, Ағмарал Ұлғала, Аянұр атты бір топ қайын сіңілдерін бір келін.
жездеңнің да ең жақсысы әкеңдей болады дейді ардақ ағайын. Сол секілді әкесіндей болып жүрген бір топ жезделерді бастаған Әсет Мырза, Хамза, Бауыржан, Мұсақұл, Сәкен, Сырым атты жезделер бар екен. Жезделерге де бір сәлем. Әй! Әй, жезделер! Негізі бар ғой, біраз адам атын айтайын жезделерден. Бажаларың атынан жалғыз өзің шығып тұрсың ба не? Рахмет. Қалғаны қайда бармай жүр. Әруаққа жазып кетпесе болды ең бастысы. Рахмет, жезделерге бір қошемет ұрып қояйық. Аталастан ауылдас. Ағайының атылғанша ауылдастың тайылсын деген қазақ қызардақты ағайын. Сонау алыстағы ағайыннан жаныңдағы көрші артық болып жатады кей кезде. Сондай ауылдастар Зілиха, Мейрамбек, Талап, Жұлдыз, Нұрхан қазан менен ойнаған, осындай тойда тойлаған, мені шақырса ақша салам деп қоймаған аспазшы Шауқатқа да бір сәлем. Ой, Шауқат бар ма қайда? Шауқат қайда өзі? Балауды пісіретті қашып кетеді екен. Жалғыз жеңілі шыққанға сіңеді сағым бұқтармай тірлікте тіреу боладың. Сәлем сал келін достарды. Ал достар, Ерланбек, Ерхат, Нұрхат, Беттек, бір топ достар, келіңдер, жалпы достар. Маңғай терім төгіліп, зілмейетім сөгіліп, таныстырған ауылға ата ене қауым қылый, махаббаттың жыршысы өзіме дей берселей. Медашарлы бүгінгі шаман жеткенші шырқадым ең соңғы бір тем. Қабілет шай құдайым, осы тойда ағайын көңілдерім нұрқатсын, жүректерім шырқатсын. Тоғыз айдан соң бұл күн батыр болатындай жалаң күздей ұлғап сен. Ай, рахмет. Өзі жалпы палауға тойдық па, тоймадық па соны айтыңыздаршы. Что-то дауыстарыңыз өте нашар шығып жатыр. Рахмет. Ал енді біз Гүлхан анамыз келіңіздер.
Біз әрине сізде өзіңізге келініңіздің бетін өзіңізге ашқызайық. Гүлхан ана, мынау келіннің бетін кім ашса, сол ыстық дейді ғой. Жалпы мынау келіннің бетін ашып жатыр. Жалпы осы әулетке келін болып түскеніңізге не жыл болды? 27 жыл болған анамызға неге қалайша бір қол шаппаймыз? Мынау Гүлхан ана, Құдай қаласа сол 27 жыл красавица болып осы әулетке келін болып түскенің түріңді көресіз. Иә, сондай болады. Мынау келін ененің топырағынан дейді, ардақты ағайын. Мінекей, осы өзіңізге ұқсаған биязы мінез, жайлы ана болсын. Иә, ең жаман дегенде өзіңіздей болсын деп атқан ғой ана. Иә, сөйтіп қарғайып көбіне қарғасам. Ал, Гүлхан ана, бісміллә деп келіннің бетін ашып, құлағына 3 мәрте менің атым Гүлхан деп сыбырлап қой. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта, өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлыққа. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта, өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлыққа. Бақытта, шаттықта, есендікте. Рахмет. Байман қайда, Байман? Байман. Ай, молодец. Байманға қошемет. Барда. Мен бір бағанадан бері ассалаумағалейкум. Қонақ па деп отырсам, жіберіңіздер біреу. Беріңіздер егесіне. Ар жаны бар. Егесі міне бір қошемет рәу ағайын. Міне, қандай жарасымды жоқ. Сіздердің қызметтеріңіз бітті, қазір алып кетесіздер, шәмәт тұра тұрыңыздар, жарай ма? Иә. Ал енді Байманжан, жалпы осы келінді бақытты қылам деп уәде бересің ғой негізі, әрине. Я уәде берем. Қошемет ағайын, бір қошемет отырайық. Рахмет. Бүгіннен бастап картаның бәрін, тапқан табысымның бәрін, каспи голдымды, ақшамның тапқан жиған тергенімнің бәрін келінге әкеп берем деп. Бәрін емес, белгілі процент. Рахмет. Гүлхан ана, қайықта жаңа кісі қайда? Қайда кетіп қалды? Гүлхан ана көрдіңіз ба? Байман не деп жатыр? 50% ақша кетті уже келінге. 50% сіздікі. Құдай қаласа. Бұрын 100% әкеп беріп жүреді, енді 50% солай ма? Ой, бұл бе. Қиын болды. Көптің алдында міне, балдарыңыз уәде беріп жатыр ардақты ағайын. Бүгіннен бастап тапқан таянған бәрін анаңызға әкеп беріңіз тұрсын. Иә, келін емес. Рахмет. Мынау келмей жатып келінге шығып қалма Байман. Жаман болады кейін. 50%-нен дайылып қаласың кейін. Ал енді ағайын, бетейікші. Жана, мынау бір текеш ақшамды есептесіп болайық. 50-ге 50 ма? Мұндан жартысын мамаңа, жартысын тағы мамаңа бересің. Құдай қаласа мамаң болады. Бәрін берейін ба мамаңа? Рахмет. Гүлхан апай. Гүлхан апай. Рахмет. Жалпы келін керек па, ақша керек па? Ақша не қыламыз? Ақша. Осында есептесіп алу керек, негіз бар ғой. Ақша не қыламыз? Жаңағы келіннің шарқатын ұстаған жігіт қайда? Мейіржан. Кім болады бұл сіздерге? Киен ба? Ақша танымайсың сен, ә? Наң ішінен таңдап ал, біреу бірақ. Бір үштік. Таңда. Біреу. Қолым ауырып отыр. Әй, қошемет ағайын. Рахмет. Мынау өткенде бір жерге барып бет ашқан ғой, дәл осындай жиені келіннің шарқатын ұстап, содан не керек, қалай аласын ба, шетінен бір үштік ал десем, осындай табағымен алды да кетті. Сіздің жиеніңіздің ақылы бар екен.
Осы 2000 теңге алғанға Құдайға шүкір деңіздер жиынге. Болмаса, жиын табағымен алып кетем десе де ештеңе қалмаймыз. Рахмет. Міне, шеттен 1000 теңге домбыра. Ал енді ел ағасы болмайды, тон жағасы болмайды дейді. Жауыңмен жерге көреді, батамен елге көреді, случай төбелесіп болсаң көзге көреді дейді. Одан Құдай сақтасын. Біздің серік атамыз бар екен. Бар ма? Келіңіз. Қос білегімізді көкке жайып, балдар бақытты болсын деп дұға тілек тілеп тұрайық. Қасық, белгі, бакал барлығын қойыңыздар. Бір 3 сағат болды ғой қазір ұстап отқандарыңызға. Ал, елек еумейін. Құдай берсін, кем болсын, дастархан береке болсын. Әрдайым бізді тойда жолға береке ағайын. Тойымыз тойға алашсын, жақсылық болсын да елімізде. Үсті ойнақпын тойларда жолға барайын. Зинәбиден келіп, мына келінің аяғы майлы болсын, бақытты болсын, өзімен өз көгере берсін. Үсті тойда жақты жолға береке ағайын. Дендерің сау, жақсылық болсын. Жақсы болсын. Рахмет ата. Мынау Серік ата, мынау сіздің батаңыздың ақысы. Бәрі ақылы қазір. Отырған орындымыз ақылы. Жеп отқан жемісіміз де ақылы. Бәрін қайтарамыз. Мен де үшін келіп отқан жоқтым. Ал, келген меймандар, сіздерге Алла разы болсын. Не істейміз? Қи болады. Сіздер жақсылап шай ішіп алыңыздар, келіннің қолынан тәтті шай ішеміз. Берет, аласы бересіміздің бәрін тараттыңыздар ма? Ең бастысы, қарызымыз жоқ. Алатынды ғой, алып алдық көздеріңіз көрді. Ал беретін нәрсе қалып кетпесін ең бастысы. Шапан жабдықтарымыз. Ал енді, ардақты ағайын, балдарымызға бір қошемет ұрайық. Жаңа екі солдат қайда? Келін алып кеттіңіздер. Рахмет. Ай, қошемет ұқпайық. Kasım
Sütümde kalmaysan, suyumda senden anlaysan, uykumda kıskanmaysan.
сіздермен бірге. Come
Thank